Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Жаңаөзен қаласында Қазақстан чемпионатының 7-ші турында ақтаулық Каспий кезекті жеңісіне жетті. Толығырақ жаңаөзендік әріптесі Меруерт Мұхитқызының бейне материалында. Әмин Чақов атындағы орталық стадионында өткен ойында жерлестеріміз қызылордалық Қайсар жас командасымен кездесіп, 3-1 есебімен алға шықты. Каспий командасы осы жерде футбол ойнап, жақсы нәтижелер көрсетіп жатыр. Сол үшін осы қала әкімдігіне көп алғыс. Иә, енді біздің басты мақсатымыз Премьер Лигаға шығу. Сол үшін бүкіл жаттығуларымыз, бүкіл қаражаттарымыз, бүкіл вниманиямыз дегенде осы Каспий командаға бөлініп жатыр. Қазіргі ойын енді өте қызық өтіп жатыр. Екі жақты команда қарсыластары өте мықты команда. Қайсар жас болмағанымен енді өте тәжірибелі команда. Ойын тартысты болып жатыр, оңай емес. Каспий жиылған көпшіліктің үмітін ақтап, ерекше ойынымен тәнті етті. Жанкүйерлер ойынның тартысты өткенін жеткізіп, зор қолдау білдірді. Сондай-ақ футбол ойындарының қаламызда өтуі жастарға зор серпін берді дейді. Каспий командасы мен Қызылорда командасы арасында тартыс деңгейде футбол өтіп жатыр. Жалпы Каспий клубының басты мақсаты Премьер Лигаға жолдама алу. Каспий командасы қазіргі таңда өте жақсы деңгейде келе жатыр. Осы жерге как жанкүйер ретінде келіп отыр, барша ата-аналар және оқушылар болып. Өзім футбол үйірмесіне жаттықтырушымын. Жалпы Каспий клубының біздің Жаңаөзен қаласынан келудің бір өте бір былай айтқанда қарқыны біздерге жаңа болашақ балдарға ынталандыру өте жақсы деңгейде үлкен футболды көтеру үшін жаңа бір не болып жатыр. Жол болып жатыр, леп болып жатыр, жақын қарқын болып жатыр. Ақтаулық футболшылар 22 мамырда орталық стадионда астаналық SD Family командасымен кездеспек. Еске сала кетейік, жергілікті клуб осыған дейінгі ойынын 7-сай жастарымен өткізіп, тең нәтиже көрсеткен болатын. Меруерт Мұхитқызы, Баққали Зиядинов, Дидар.